Армысыздар көрермен, әңгіме жалпыға бірдей декларация тапсыру жайлы болып жатыр. 3-4 жылдан бері азаматтар декларацияны кезең-кезеңмен тапсырып келеді. Ол алдағы жылда да жалғасады. Дегенмен осы декларация мәселесінде тосын өзгеріс жасалатын болды. Жақында президент Қасым-Жомарт Тоқаев жалпыға бірдей декларацияға қатысты өз пікірін білдірді. Президент цифрландыру дамыған заманда азаматтардың табысын жаппай декларациялаудың қаншалықты орынды екенін ойлануды тапсырды. Оның айтуынша, бұл бұрын қажетті ақпаратқа ашық қол жеткізе алмаған кезде ұсынылған шешім болатын. Мемлекет басшысы бұл талап 2021 жылдан бері біртіндеп енгізіліп келе жатқанын айтты. Алғашқы 3 кезеңде 4 миллионнан астам адам декларация тапсырды. Олардың қатарында мемлекеттік қызметкерлер, квази-мемлекеттік сектордағы басшылар, кәсіпкерлер және осы санатқа кіретін азаматтардың жұбайлары бар. Келесі жылы тағы 8 миллионға жуық адам декларация тапсырады деп жоспарланып отыр. Алайда президент жаппай декларация тапсыру тұжырымдамасы осыдан 14 жыл бұрын қабылданғанын, бірақ осы күні оның қаншалықты қажет екені ойландыратынын жеткізді. Оның сөзінше, ол уақыттан бері елімізде цифрландыру ісі және финтех саласы қарқынды дамып келе жатыр. Өз сөзінде президент, түрлі мемлекеттік мекемелерге ортақ мәліметтер базасы пайда болды, қаржы және салық бақылауы күшейді. Демек, осындай ауқымды өзгерістерден кейін 4-ші, яғни соңғы кезеңде азаматтарды декларация тапсыруға міндеттеу қаншалықты орынды деген сұрақ туады. Үкімет бұл мәселені жан-жақты пысықтау қажет деді. Содан бірер күн өте қаржы министрі Мәди Такиев 2025 жылы декларация тапсыруға тиіс 8 миллион адамды активтері мен міндеттемелері туралы декларацияны тапсырудан босатуды ұсынды. Қаржы министрінің сөзінше, жеңілдік жеке құрылымдардың қызметкерлерін, зейнеткерлерді, үй шаруасындағы әйелдерді, студенттерді және басқа да азаматтарды қоса алғанда жеке тұлғалардың 90%-дан астамына қатысты болады. Бұл ойды үкімет басшысы Олжас Бектенов қолдап отыр. Қаржы министрінің қалған санаттағы азаматтарды 2025 жылы мүлкі туралы декларацияны міндетті түрде тапсырудан босату туралы ұсынысын қолдаймын, деді премьер-министр. Бірақ декларация тапсыруға міндетті санаттағы азаматтарда да бар. Декларацияны шетелдерде мүлкі барлар бір жылдың ішінде 20 мың айлық есептік көрсеткіштен астам сомаға, яғни 74 миллион теңгеге сатып алулар жасағандар, салық салынатын табысы барлар тапсырады. Мемлекеттік кірістер комитетінің басқарма басшысы Дина Құсайынова декларация тапсырудан босатылған қазақстандықтардың санаттарын нақтылап атады. Қазақстаннан тыс жерде жылжымайтын мүлкі мен көлігі шетел банктеріндегі банктік шоттарында 1000 айлық есептік көрсеткіш көлемінде ақшасы жоқ Қазақстан азаматтары активтері мен міндеттемелері туралы кіріс декларациясын тапсырудан және декларациялаудан босатылады, деді ол. Дина Құсайынова декларация тапсыратындарды да атады. Ол биыл айлық есептік көрсеткіш мөлшері 3692 теңгеге тең екенін еске салып, шетелде 3,7 миллион теңгеден аса ақшасы бар азаматтардың декларация тапсыруға міндетті екенін айтты. Шетелде инвестициялық бағалы металдары, шетелдік компанияларда үлесі, тұрғын үй құрылысына қатысты үлесі, бағалы қағаздары, туынды қаржы құралдары, брокерлік шоттарында ақшасы, зияткерлік меншігі, авторлық құқық пен цифрлық активтері, парламенттік кредиторлық берешегі, құны 1000 айлық есептік көрсеткіштен асатын мүлкі бар кез келген адам кіріс декларациясын тапсыруы қажет. Қалғандары декларациядан босатылады. Қазіргі уақытта қаржы министрлігіне тиісті заңнамалық түзетулерді дайындау тапсырылды. Бұл ақпаратқа талай адам серпіліп қалды. Шыны керек, жай қызметкерлердің, зейнеткерлердің, үй шаруасындағы әйелдердің, студенттердің активтері мен міндеттемелері туралы кіріс декларациясын тапсыруға қаншалықты қатысы бар? Құрметті көрермен, YouTube арнамызға жазылып, осы мәселе жайлы пікір қалдыра отырыңыздар.